Петропавлда бензин бекетіне қарақшылық шабуыл жасағандар әлі ұсталмай жатыр. Қазмұнайгаз жанармай құю орнында касса қызметкерін ұрып соққан екі адамға облыс бойынша іздеу жарияланды. Пинкова ауылының маңындағы Қазмұнайгаз бекетіне жасалған қарақшылық шабуыл 31 желтоқсан күні кешкі сағат 10-дар шамасында болған. Бетпердемен жүздерін жасырған белгісіз екі адамның бірі бекет күзетшісіне, екіншісі кассадағы әйелге жұдырық ала жөнеледі. Бірақ қаржыны қол етпек болғандарға қолына таяқ алған күзетші мен ешбір қарусыз тойтарыс берген кассир кедергі келтірген. Тіпті өзінен әлдеқайда кеуделі азаматтармен арпалысқан әйел бірінің бетпердесін жұлып алады. Ал күзетші қарақшылардың біріне төрт рет оқ атқан. Сондықтан қаскөйлердің біреуі дене жарақаттарымен ауруханаға түсуі мүмкін. Батыл кассирдің ерлігі еленіп, қызметкерлерге жалақысына қоса сыйақы тағайындалатын болыпты. Соққыға жығылған 52 жастағы Татьяна бірнеше жарақат алып, уақытша еңбекке жарамсыз болып қалған. Үш күн өтсе де қарақшыларды полиция әлі таба алмай отыр. Работа продолжается. Іздеу жұмыстары жүріп жатыр. Осы үшін арнайы жедел тергеу тобын құрдық. Жігіттердің бетпердемен жұмыс істеуі істі кішкене ауырлатып отыр.